қостанай облысының оңтүстігіндегі амангелді және жангелдин аудандарында шегіртке қаптады бұл бейне жазбаны жүргіншілер арқалық торғай тас жолының бойынан түсірген шегірткенің көптігінен асфальт үсті қара қошқыл түске енгенін байқауға болады әзірге зиянкестер егістік пен шабындыққа түсті деген мәлімет жоқ мамандар дәл қазір улау жұмыстары жүріп жатқанын айтады бір тәулік ішінде облыс бойынша алпыс төрт мың гектардан астам алқап дәріленген жалпы облыс бойынша биыл жеті жүз жетпіс бес мың гектар жер өсімдік зиянкестеріне қарсы өңделеді жауапты мамандар бұған қажет пестицид қорра адам мен техника жеткілікті деп отыр шегірткенің таралуына қатысты жағдай үкіметте премьер министрдің орынбасары серік жұманғариннің төрағалығымен өткен жедел штабтың отырысында талқыланды жағдай бақылауда аймақтарға қосымша техника мен пестицид жеткізілуде сонымен қатар зиянкестерге қарсы іс шараларды үйлестіру үшін министрлік қызметкерлері өңірлерге жіберілетін болады